Армысыздар, бәріңізге кеш жарық. Енді білмеймін енді, бұл жұтым болып кеткен шығар. Мен сәл кеш шықтым эфирге, ренжімеңіздер. Кішкене жүз басым ауырып, сонымен енді ғана тәуір болды. Енді шығарманы бастайық. Енді мен көп ойлаймын, енді көбісі записті кейін көріп, содан тыңдап алатын шығар деп. Сондықтан көп күтпей ақ қояйық, бірден бастай берейік шығарманы. Енді сіздердің бәріңіз нені көрген шығарсыздар жаңағы Телеграм каналға салдым. Толстойдың бұл шығармасын сіздер оқып шықты деп ойлаймын. Жағдай. Енді кішкене шығармада кейбір жерлер болса айып етпейсіңдер. Енді мен бұл шығарманы 2009 жылы или 2008 жылдары ма аударғанмын. Ол кезде 23 жастамын. Сондықтан ішінде қателер кетуі мүмкін аудармада. Соны кеше компьютерім ішінен ақтарып отырып, соны тауып алып, осы сіздерге жариялағанмын ғой. Енді не істейміз? Бастаймыз ба? Барлығыңыз оқып шыққан шығарсыздар деп ойлаймын. Ендеше бастайық. Жалпы біздің енді бұның алдында Толстойдың біраз шығармаларын бәрін талдадық. Енді өздеріңіз білесіздер. Біз шығарманы талдамас бұрын жалпы мына нәрсеге тоқтаймыз жаңағы. Бұл шығарманы Толстой не үшін жазды деген сұраққа. Өйткені кез келген жазушы ол жайден жай отырып алып жаңағы шығара салмайды кез келген нәрсені. Яғни бұның шығуына, бұл шығарманың жазуына бір нәрсе түрткі болады. Бұны енді біз жаңағы антология дейміз жаңағы недегі. Яғни түп негізі бұның қайдан пайда болды деген сұрақ қой. Так, онда бастайық. Енді өздеріңіз білесіздер, Толстой өзі граф, жалпы бүкіл Ресейде жаңағы Толстойлар деген өзі сондай бір атақты болған. Содан кейін бұл кішкентай кезінен Лев Толстойға бір жазушылық қасиет қонады да, бұл «Война и мир» деген 4 томдық шығарма жазып шығады. Сөйтіп шығарма жазғаннан кейін бұның кәдімгідей жаңағы аты аспандап кетеді. Бүкіл Ресейде ойбай жа Лев Толстой «Война и мир» деген шығарма жазған екен деп атақ та даңқ та жаңағы кімсің Толстойсың Толстоймын деген жаңағыдай кәдімгі бір үлкен бір атақ пайда болады. Содан ел жақтаған жа жігітті қыз жақтаған деген жа барша қыз қырқын жа сый сияпат жа төрге шығару жамбас шию шапан жабу деген сияқты қай жерде жүрсе де жа Толстойдың алдынан шыға береді. Қай жерге барса да жаңағы сыйлы жаңағы елдің алдында. Сөйтіп енді ол кезде Толстой бір 40 жаста шығар деп ойлаймын енді. Содан бір күні бұл Толстой бір ауылға бұны қонаққа шақырады. Сол қонаққа бара жатқан кезде жаңағы не шақырған жерде қалмады екен жаңағы. Сонымен артына мініп алып жаңағы күймесін жаңағы әдемілеп жасантып сол ауылға кетіп бара жатқан кезде жаңағы бұлар бір қонақ үйді түнейді. Ол қонақ үйдің аты Арзамас деген қонақ үй. Сол жерде жатқан кезде жаңағы Толстой жаңағы Арзамасский ужас деген өзінің атақты несі бар жаңағы дневнигінде бір история бар жаңағыдай. Яғни Арзамас үрейі деген осындай бір неге үрейге ұшырайды. Сол жерде жатып ол бірінші рет өлім деген тақырыппен бетпе бет кездеседі жаңағыдай. Өлім туралы ойлайды. Содан ана жерден шошып шығады да, мынау атақ, даңқ, сый, сияпат бәрі ертең өлгеннен кейін жаңағы шіріп қалады ғой. Дейді бұл содан бастап бұның рухани ізденісі басталады Толстойдың. Содан жаңағы өзі де айтады ғой енді Толстойдың өмірін өзгерткен осы Арзамас жаңағы үрейі деп. Содан бұл есін жияды. Есін жияды да бұл айтады. Так, осы Арзамас қонақ үйінде болған оқиға маған Құдайдан берілген бір ишара. Яғни Құдай маған сондай бір нені месседж жіберіп тұр. Яғни мен рухани ізденуім керек. Дейді бұл жаңағы Әзірейіл барда жаным бар деме, жаңағы барымта балда барда малым бар деме. Яғни Әзірейіл өлім бар кезде мына нәрсенің бәрі ертең атақ та абырой да бәрі жоқ болып кетеді. Сондықтан мен жаңағы есім барда елім табайын дейді. Бұл шіркеуге келеді ізденіп. Сөйтіп шіркеуге келеді жаңағы. Оның алдында шіркеуге кішкентай кезінде барған. Енді кейін граф болып жаңағы соғысқа барып атақ жазушы болғаннан кейін көп бармай кеткен ғой шіркеуге. Содан бұл шіркеуден шықпайтын болады басында. Сөйтіп тым жақсы христианин болып жүреді жаңағы свеча жағады шіркеуге барып дұғасын оқиды садақасын береді деген сияқты. Сөйтеді де бұл бір күні мынандай бір оқиға болады. Бұл бүкіл Ресейде Амбрусий деген бір әулие кісі болады. Ойбай жа бүкіл Ресейде Амбрусий деген бар екен ол мықты екен соған барса жұрттың бәрі жаңағы аурудан жазылады екен кез келген сұраққа жауап береді екен деп. Содан бұл жаңағы ойбай жа қараматты жаңа әулие екен жа келіскен сұмдық мен де іздеп барайын дейді де Толстой жаңағы пәленбай жер жүріп отырып осы Амбросий деген әулиеге келеді. Сөйтіп келсе жаңағы шынымен де есігінің алдында пәленбай адам жаңағы тізіліп тұр екен дейді очередь кезекпен тұр жұрт кіре алмайды. Содан бұл да келіп жаңа жұрттың кезегін алып неде тұрады ғой жаңағы кезекте. Содан жаңа Амбросийдің бір қызметшілері барады да ойбай жаңағы Амбросийға келіп сыбырлайды да осылай да осылай сізге граф жаңағы Толстой келіп тұр атақты жазушы жаңағы анау кезектің соңында тұр дейді ғой. Сөйтсе Амбросий үйінен жүгіріп шығады да жаңағы әулиеде отырған кісі. Сөйтіп кіріп келіп жаңағы кімге барады да
Толстойға, ойбай жаңа сіз деген графсыз, сіз деген атақ Толстойсыз, кіріңіз, үйтіңіз, бүйтіңіз деп жаңаға неге кіргізеді үйіне? Сон Толстой жаңа сый сипат қылып алдында жүгіріп жүреді Толстойдың жаққа қалбалақтап. Сон Толстой тұрады да, енді бұл қадымға ізден жүрген адам ғой, анан әуле көріп келіп отыр. Сон тұрып бұл айтты да Толстой. Өй, сенде әуле дейді ау жұрт. Әуле адамдар арасында баршасына ұқсас жаңағыдай теңдікті көріп тұру керек еді. Ал сен атақ даңқты жаңағыдай бөліп тұратын осында айырмашылықты ғана көрдің. Ал бұнда айырмашылықты адамдардың арасындағы атақ даңққа байланысты айырмашылықты. Менің атқосшым да көре алады. Сен бұл жерде әулиелің қайда деді, ана жерден жаңа көңілі қалып кетіп қалды дейді Амбросийда. Сөйтеді де бұл қайтадан шіркеуге келеді. Сөйтіп шіркеуде жүрген кезде енді шіркеудің бұларда митрополий дегені бар ғой шіркеудің. Жаңа атақты былай айтқанда біздегі мүфтият сияқты ғой, мүфти сияқты үлкен дәрежедегі не лауазым. Сол митрополийдің бір күні министрлердің алдында қалбалақтап жүгіріп жүрген көреді. Сөйтіп ол ойға қалады тағы да. Қызық дейді да мынау бұны біз қақта тапқан құдайды тапқан ақиқатты күзеткен күзетші деп келеміз осы шіркеуге. Ал бұлар министрдің алдында қалбалақтап жүгіріп жүр. Бүкіл патша бағландар негізі әсілінде бұл шіркеу қызметкерлерінің алдында жүгіріп жүр керек қой дейді да жаңағы. Ал бұлардың бәрі жаңағы билікке тәуелді. Сондықтан егер билікке тәуелді мұндай шіркеу ешқандай да ол дін тауып та жаңағы құдайды тауып та қарқ қылмайды дейді де бұның сол жерден көңілі қалады митрополийлерден. Сөйтті жаңағы кәдімгі шіркеу халықтың патшаның елді басқаратын бір мекемесіне айналып кеткен дейді. Сөйтіп жаңағы өзінің несі бар жаңағы бір кішкене діни еңбектерінде айтып кетеді жаңағы дін патшаның алдында иілсе оның несі дін деп. Сөйтеді де бұл жерден де кетіп қалады. Сөйтіп үйіне келеді де бұл евангелие оқи бастайды жаңағы, яғни інжілді оқиды ғой. Сөйтіп азынан кешке дейін жатып алады да жаңағы евангелие нені інжілдің бәрін оқиды жаңағы Матфейден келе ма Иоаннан келе ма бәрінен жаңағы Лукадан келе ма. Сол әйелінің де жаңағы мынандай бір естеліктері бар. Мына біздің Лев вообще не қуып кетті деп айтады да былай айтқанда азаннан кешке дейін шықпайды, бөлмеге кіріп алады да жаңағы інжілді оқып жата береді, жата береді жаңағыдай бұрынғыдай жаңағы шығарма жазып ақша табу деген нәрсенің бәрі жаңағыдай қалды деп сондай бір естеліктер жазып кетеді. Содан бұл Толстой інжілді оқиды, сосын жаңағы әртүрлі нәрселерді оқиды, сосын бұл кәдімгі ойы өзгеріп бастайды. Сөйтеді бұл енді рухани әңгімелер жазып бастайды. Яғни жаңағы жұрттың бәрін үзу керек, егер не болмаса мен өзім библияны қайтадан басынан бастап жазып шығамын деп бұл кәдімгі библия жазған сол өзінің несінде жаңағы заманында. Одан кейін балаларға арнап кішкентай библия құрастырады жаңағы. Сөйтіп кәдімгідей не жазып бастайды бұл шығармаларын жазып бастайды. Ана отец Сергей бар ма, чем люди живые жаңағы бәрі осы Толстойдың мына ізденіс кезінде пайда болған жаңағыдай шығармалардың бәрі. Сөйтіп өзінің енді мынау нелерінде айтады енді дін туралы өте қатты сынап бастайды жаңағы зорлыққа қарсы шықпайтын дін емес ол деп. Сөйтіп бұның жанына жұрттың бәрі келіп бастайды, ойбай жаңағы Толстой шынымен де құдай тапқан екен осының әңгімесі жақсы деген сияқты. Енді шіркеуден былай қарай кетеді ғой енді. Сөйтіп енді ел арасында Толстойдың атағы шығады да шіркеудің жаңағы поптары жаңағы былай айтқанда не ғой діни құлағын ұстап отырған діни қызметкерлер ғой солардың бірде бір аты шықпай қояды. Кәдімгідей жаңағы халықтың алдында төмендейді жаңағы атағы. Соның бәрі бірдеңе болса Толстойдан сұрайды, ойбай Толстой бүйдеп жазыпты деп кәдімгі шығармасын талдап бастайды. Содан бұған кімдер шіркеу Толстойға кәдімгі соғыс жариялайды. Сөйтті жаңағы бұл Толстой осындай да осындай елді бұзып жүр, елді адастырып жүр деп айтады. Сонымен мынау Толстойдың да ол кезде жас кезі ғой, өзі айтады енді тәжірибесі болмаған жаңағы мына жұрттың бәрі келіп ойбай сіз мықтысыз жаңағыдай шіркеу бүйтті бүйтті дегенге бұл да қосарланып жаңағыдай негізі қарқ дін бүкіл адамзатты құтқару керек, адамның бәрін сүю керек дейді. Егер шіркеу мұсылмандарды еврейлерді католиктерді сүйе алмайтын болса онда оның несі дін дейді жаңағы. Шіркеудің ішінде католик те отыру керек негізі, мұсылман да отыру керек, еврей де отыру керек дейді. Егер оның бәрін кіргізбейтін болса шіркеу онда ол жерде ол ешқандай да құдай да жоқ деп айтады. Сөйтіп ол шіркеуді кәдімгідей сынайды ғой қатты. Содан шіркеу бұл несін естиді Толстойдың жаңағы осындай сынап жатқанын. Сөйтеді де бұлар жаңағы Толстойға шіркеуге кіруге тыйым салады. Сөйтіп бұлар ол кезде үшінші Александр деген патша болады, соның алдына келеді де жаңағы митрополий жаңағы ол кездегі бүкіл осы христиандардың мүфтиі ғой енді. Сол келеді де екі адамды шіркеуден аластауға рұқсат сұрайды патшадан. Оның біріншісі Толстой, екіншісі Достоевский. Осы екеуі оңбаған елдің арасында дінді бұзып жүр, осы екеуін шіркеуден құдайдан алыстатайық, сіз рұқсат беріңіз дейді. Ол кезде енді үшінші Александрдың
сәл тәжірибесі бар, ол деп айтады, ей жоқ деп айтады, мына екеуіңді алсататын болсаң, Толстой мен Достоевскийді. Онда бүкіл Ресей емес, бүкіл әлем онда бізге қарсы айтады дейді де, жаңағы рұқсат бермей қояды. Сөйтіп жүрген кезде Достоевский қайтыс болады бір күні, 1881 жылдары. Сол кезде бүкіл шіркеу жа қуанады, ойбай жа, Достоевский біздің дұғамыздың арқасында өліп кетті деген сыбыс таратады ғой, қуанып. Сол мұны Толстой естиді. Толстой сөйтіп айтады жаңағыдай, ей ендеше жа, мен де үстімен дұға қылып жүрген шығарсыңдар жа, өліп қалсын деп. Онда мен қырсыққанда өлмей қоямын дейді, бұл денсаулығын күтіп кетеді Толстой. Сөйтіп кәдімгі денсаулығын күтіп жаңағыдай ерескенде осы шіркеуге мен өлмеймін дейді. Сөйтіп те жаңағыдай бұл қасарысып алады, шынымен өлмей қояды жаңағыдай денсаулығын күшейтіп. Оны шіркеудің бәрі тұрады да жаңағы Толстойға сырттан уже қарғыс айтып бастайды жаңағы. Сөйтіп жаңағы кәдімгі шіркеуге ереже енгізеді, осы Толстойға кәдімгі оқыған кезде міндетті түрде қарғыс айту керек деп. Содан жаңағы несі бар, төбелесіп өйтіп жалғаса береді. Бір күні Александр үшінші өледі де таққа жаңағы Николай келеді. Кәдімгі мына Ресейдің соңғы патшасы ғой. Сөйтіп ол таққа отыру бойынан шіркеудің жаңағы метрополий жүгіріп келеді де, айтады осындай да осындай елді дін бұзып жүрген жағдай. Бұрын екі адам бар еді, оның біреуін әйтеуір жаңағы тезірек құдай әйтеуір жанын алды, екінші осы Толстой жүр әлі. Осыған біз діннен қудалайтын, осы шіркеуден қудалайтын не жазайық дейді. Вердикт берейік дейді, сіз рұқсат беріңіз дейді. А Николай тәжірибесіз, жақсы дейді де келісіп қояды. Сөйтіп еді жаңағы бүкіл не тұрады да, жаңағы шіркеу тұрады да, ресми түрде бәрі жиналып Толстойды бірінші құдайдан ажыратады, екінші ғайса пайғамбардан, үшінші жұмақтан, төртінші ахиреттік тәубеден, бесінші бүкіл құлшылықтан, алтыншы періштелерден жағдай алсатамыз деп осындай алты нені жазып вердикт шығарады үлкен қылып. Сонымен тұрады да жаңағы бұдан кейін Толстойды айтатын кезде Эблиспен бірге атын қосақтап айтатын болады Лев Толстойдың. Сонымен оның бәрін Толстой естіп отыр жаңағыдай, бірақ басында мән бермейді. Сонымен бір күні дейді Толстойдың өзі мынандай неде келе жатыр еді жаңағы бір жерде жолда ғой енді, сөйтсе бір асығып жүгіріп келе жатқан бір әйелді көреді. Сосын арбасын тоқтатады да әйелден сұрайды, ей не болды жаңағы, неден үрейленіп келе жатсың дейді. Сонын анау әйел тұрып айтады, ойбай несін сұрайсың жаңағыдай, мына ол кезде ана әйел Лев Толстойды танымайды ғой жаңағы, мына Лев Толстой деген біреу шығыпты, ойбай сол сайтанның жағдай несі досы деп айтады жаңағыдай. Сол шығып мына жұрттың бәрін тозаққа сүйреп жүр екен, біз содан жаңағыдай үрейленіп бара жатырмын деп жаңағы қатты қорқып тұрады оны әйелдерін деп. Толстой көреді де айтады, мәссаған шіркеу осындай жаңағы жұрттың ішіне страх былай айтқанда қорқыныш енгізіп жіберетін болса, бұны қарап жатуға болмайды дейді де. Содан бұл шіркеуге арнап разрушение ада и становление его деген осы шығармасын жазады. Бұл оқиға шайқастың бәрі 1901 жылы болып жатыр. Шіркеу 1901 жылы Толстойды аласатады жаңағыдай, неден бүкіл шіркеуден жаңағы құдайдан дейді, жаңағы періштелерден деген сияқты. Толстой тұрады айтады, ей сен мен құдайдан ажырататындай, періштелерден ахиреттен ажырататындай сен кімсің деп айтады жаңағы. Сондықтан жаңағы мен саған көрсетейін дейді де, осы тозақтың қирауы дегенді шығармасын 1902 жылы жазып шығады. Сол кезде Толстой бір жағынан жаңағы өзі өткенде кеше неде жаздым жаңағы ана Нобель академиясымен қырылады ғой Толстой, жаңағы Нобель бермей қояды жаңағы басында, одан екі жыл жаңағы әбден әуре сарсаңға салады. Оны Толстой тұрады да жаңағы бәрін жаңағы шыбықпен айдайды ғой академиктердің бәрін. Бір жағында солармен қырылып жатыр 1902 жылдары, екінші жағынан шіркеу былай айтқанда екі фронтта соғысады өзі. Сөйтті сол кезде анау айтатын Толстойдың, маған ерескеңде мені жаңағыдай мұсылман деп ертең магометен деп мені жерлей салыңдар деп айтатын шіркеуге. Шіркеу тұрып айтады ғой, ертең өлгеннен кейін сен жаназаңды шығармаймыз жаңағы, сен қабіріңе бармаймыз, дұға қылмаймыз, саған свеше жақпаймыз дейді. Свеше жақпасаң жарайды, мына мен мұсылман қылып жерлей сал деп айтатыны. Содан мына біздегілердің бәрі ойбай жаңағы Толстой мұсылман болып келіпті, мұсылман болып жан тапсырған екен деп айтатыны. Негізі тарихи неде Толстой христианин болып өлген негізі, бірақ жаңағы ерегескенде айтылған әңгіме ғой. Бірақ Толстойдың өзі 1910 жылы дүние салады. Дүние салғанда шынымен де бұның жаназасына жаңағыдай ресми шіркеу ешқайсысы қатыспай қояды діндарлардың жаңағы бірде біреуі. Толстой да бұны керек қылмайды жаңағыдай діндарлардың қатысқанын жаңағы, енді әйтеуір сонымен әйтеуір о дүниеге кетті ғой енді. Сол бір қызығы дейді да, енді кейін біреулер жазып жатыр ғой неде, Толстой сонша шіркеумен 30 жыл қырылды дейді да, сөйтіп қырылып жүріп ең соңында жаңағы Толстойдың өзі өліп кетті дейді. А мына шіркеу дейді да жаңағы әлі күнге дейін тірі дейді да, жаңағыдай бір өлмейтін шал екен деп айтады ғой жаңағы шіркеудің өзін. Сон тіпті бүкіл жаңағы шіркеуге қарсы шыққан адамдардың бәрі әйтеуір ғұмыры жетпей өліп кетіп жатыр дейді, а шіркеудің жаңағыдай несі сол әлі күнге дейін жаңағы тірі келе жатыр деп айтатын себебі сол. Сол енді шығармадағы
бул жерде бир талдап отуратындай бир эч кандай символ жасырын бир мән жок. Шыгарманы окуп көрдүңүздөр. Бәр алаханга салгандай, айкын жазылган жагдай, әңгіме өө баста кайдан басталды деген сияқты. Енді бұл шығарма шынымен де шіркеудің шежіресі жаңағыдай бір тарих қысып кетті. Өө баста шіркеу қалай пайда болды жаңағыдай. Жалпы мынау шіркеу емес бұл. Бүкіл әлемдегі ғибадатханалар, құлшылық ететін орындардың бәрі, ресми құлшылық ететін орындар қайдан пайда болды деген кезде бір соның жағдай тарихын тарқатқан сияқты ғой енді Толстойдың. Бәрін былай айтқанда жаңағы кім жасап берді деген сияқты. Енді жаңа да айттым әлгінде Толстойдың жағдай өзі өлгенімен жағдай шіркеу әлі өлген жоқ деп әлі келе жатыр. Тіпті Ғайса пайғамбардың өзін жаңағыдай осы шіркеу жаңағыдай неге шіркеу дегенмен енді ол кезде қазір шіркеу болғанмен ол кездегі несі фарисейлер ғой енді ескі ғибадатхананың қызметкерлері фарисейлер. Солардың бәрі алды да мысалы айқыш ағашқа жаңағы шегеліп сөйтіп өлтірді ғой Ғайса пайғамбарды. Былай айтқанда Ғайсаның өзі де осы діни ғибадатханалардың құрбаны айналып отыр ғой ол жерде. Сондықтан фарисейлер деп айтады қай кезде де осындай діни ресми бір не ғибадат орны осындай ресмиленіп бастайды сол жерде міндетті түрде фарисейлер отырады да ол жерде жаңағы ол Толстой емес даже пайғамбардың өзін жаңағыдай өлтіріп тастайтын осындай оқиғалар болған. Сондықтан жаңағы әу бастағы мына шығарманың басында ана Ғайса пайғамбарды береді. Жаңағы Ғайса пайғамбарды алды да фарисейлердің бәрі жаңағыдай өлтірді деп айтады. Сайтан барады да жаңағы фарисейлердің жаңағы жүрегіне үрей салады. Жаңағы ойбай мынаның ертең сенен жаңағыдай атақ абырой асып бара жатыр. Мынаның ізіне жұрт еріп бара жатыр. Ертең сені ешкім тыңдамай қояды. Шіркеуіңе жаңағы ғибадатханаңа ешкім бармай қояды. Садақа бермей қояды деген үрей салады. Соған тұрады да фарисейлердің бәрі жабылып Ғайса пайғамбарды жаңағы ағашқа айықша ағашқа жегіп содан жаңағы сол жерде құрбан болады. Оны өткенде Марс пен Маргаритада да айттық жаңағы Понтий Пилатқа шығармасында келіп ана пәленбай деген қарақшы бар мен одан да соны өлім жазасына кесіп Ғайсаны босатайын деген кезде ана фарисейлер тұрып айтады ғой жоқ Ғайсадан да қауіп ана қарақшыдан да қауіпті жаңағы қарақшы деп отырғанда не ғой енді рецидивист қой енді содан да қауіпті ол жаңағы Ғайса пайғамбар сондықтан соны өлтір деп айтады. Тіпті сондай неге дейін барып жаңағы неге өлтіріп тастайды онда пайғамбарды. Бірақ пайғамбар өліп бара жатып жаңағы бүкіл адамзаттың бәрін жаңағы кешір жаңағы бұлардың бәрін білмейді деп кешірім сұрап өзінің осы тағдырына кәдімгідей мойнын ұсынды деп айтады. Сол сәтте жаңағы тозақ керіп есігінің бәрі жаңағы күл талқан болып ішіндегі күнәһарлардың бәрі шықты да жаңағыдай жерде осындай алтын заман орнады деп айтады. Содан ібілістің өзі жаңағы айласын жасап жүріп ең соңында өзі жаһанның шұңқырына кетеді ғой сөйтіп бүкіл сайтандардың бәрі жер бетінде жаңағы жан жаққа қашады жаңағы тығылатын жер жоқ дейді жер бетінде құдайдың лебі естіп тұр жаңағы қанаттарынан жаңағыдай құдайдың нұры ұрып жаңағы қонар жер басар тауы жоқ сонымен өлейін деп тұрған кезде ана бір сайтан тұрып айтады мен осындай жаңағы екі адам дауласып тұр екен жаңағы сол екеуінің барында әңгімесін ойда жоқта тыңдап қалдым дейді содан біреуі тұрып айтты дейді жаңағы жалпы адамды сүндеттеу керек па керек емес па деп сұрады дейді екінші тұрып айтты дейді енді сайтанның бәрі жаңағы қамалды жаңағы маталды меніңше сүндеттеу керегі жоқ деп айтады жаңағы сосын екінші тұрып айтты дейді енді мынау арам өлген малды бұрын жемейтін еді дін бойынша дін бар кезде енді жеуге бола ма екен деп айтады содан тұрып айтады жаңағы екінші біреуі негізі енді құдайдың жаңағыдай былай айтқанда бір алтын заман орнады ғой енді шіркеудің бәрі сайтанның бәрі маталды жаңағы тұсалды енді бізге жеуге болады деп айтады сөйтіп екеуі таласып еді осы таластың үстіне ібіліс кіріп кетеді да жаңағы сайтан ғой енді бір сөйтіп түстім да жаңағыдай дауды қыздырдым дейді ғой сол дауды қыздырып едім жаңағы бүкіл нәрсенің бәрі жаңағы нәпсі оянып тірілді дейді сол жерде жаңағы адам ішінде өліп жатқан сол нәпсі тірілгеннен кейін жаңағы оты бетіне шықты дейді содан жаңағы ананы жеңілмеймін екіншісі оны жаңағы жеңбей қоймаймын деген екеуінде мақсат пайда болды сөйтті бір бірін жеңіп еді жаңағы үстемдік орнатып сол жерден жаңағы бүкіл нәрсенің бәрі шықты дейді ғой енді сол анау адам бір бірін таласқан кезде жаңағыдай нәпсінің отымен ғой енді сол қырқысқан кезде тіпті ойдан мынандай чудалар ойлап таба береді дейді да тіпті сондай бір чудо көрсетіп мені бір әулие қылса екен сондай бір сондай әулиелік бір кереметті ата жіберсе екен мен одан бір үстем түссем екен деген адамда сондай бір арман пайда болып кетеді дейді жаңағы ол арманның мақсаттың мәні біреу ғана жаңағы келесі бір қарсыласын жаңағыдай тұншықтырып соны бір жеңіп қиратып бас көтерместей қылып жаңағыдай жерге тұқыртып
Одан кейін соны құл қылып ұстау ғой негізі мақсаты. Қарсыласқан тараптың. Сондай арман мақсат орнаған жерде жаңағы алтыда жаңа сайтан тұрып та мен өзім жаңағы чуда керек па чудасын топ бердім, әулілік керек па әулиесін топ бердім, жаңағыдай сиқыр керек па сиқырын топ бердім, ең ақыр аяғы соған мен сондай адамдарға шіркеу жасап бердім деп айтады. Сөйтті де содан жаңағы шіркеудің тарихы басталды дейді. Так, сіздер бір минут тұра тұрыңыздар, мен зарядкам бітіп жатыр, мен зарядка келе салайын. Кешірім сұрайын, мен зарядым бітіп қалыпты ғой, байқамаппын. Содан енді бұл шығарманың тек қана талдайтын бір ақ жері бар. Мынандай нәрсесін ғана талдаймыз, жаңағы екі адам дауласады ғой, сол дауласқан жерін ғана талдаймыз. Негізі талдауы тұрарлық жері шығарманың сол. Қалғандары жа сайтан анан жасадым, мынан жасадым дегендердің бәрі жаңағы белгілі әңгіме енді. Оған бір қатты кірмейміз. Енді бұны талдаған кезде біз Ясперстің мынандай смысл и назначение истории деген кітабы бар, жаңағы тарихтың мәні деген. Біз осының жаңағыдай несіне салып, қалыбына салып, осы шығарым, осы жердегі осы оқиғаны талдайық. Жалпы Ясперс айтады, жаңағы тарихтың мәні не деген сұрақ қояды әу баста. Жалпы тарих адамзат пәленбай тарихты бастан кешті, жаңағыдай өткеріп жатыр. Осы тарихтың мәні не дейді? Сол тарихтың мәні бір ақ нәрсе, ол кез келген тарих монотропизмге құрылу керек дейді. Яғни адамзатты бәрін бауырым деу, жаңағыдай адамзаттың бәрін сүю деген мынандай принцип. Егер тарихта осындай принцип болмайтын болса, ондай не жаңағы тарихта оқиғалар, жаңағы соғыстар, жаңағы қырғын, жаңағы төбелес дейсің ба, жаңағы атыс шапыс дейсің ба, оның бәрі тарих болып саналмайды дейді. Тарихтың мәні жаңағыдай, егер осындай монотропизм, жаңағы адамзатты сүю, адамды біріктіру, егер осындай идеялар айтылатын болса, онда ол оқиғалар жағдай тарихқа айналып кәдімгі мынандай үстін сияқты адамзаттың мынандай өркениетінде жағдай шежіресінде тарихында үстін болып көрініп тұрады деп айтады. Енді кез келген мынандай тарихи оқиғаны алған кезде онда сұрақты былай қойып үйреніңіздер дейді. Бұл оқиғаның мәні не, не үшін бұл оқиға пайда болды деген жалпы сұрақ қоясың дейді. Егер осының жауабы, кез келген тарихи оқиғаның жауабы монотропизмге, жаңағыдай адамзатты сүю деген осы принципке құрылмайтын болса, яғни ол тарихта мән жоқ деген әңгіме дейді. Яғни тарихта мән болмайды, яғни тарих мәнсіздікке құрылады дейді. Сондықтан мына тарихтың мәні деген нәрседе осы пайғамбарлардың тарихы, әулиелердің тарихы, негізі үлгі болатын тарих сол болу керек деп айтады. Өйткені ол жерлерде жаңағы адамзаттың бәрін біріктіру, жаңағы бәрін сүю, бәрін алаламау осындай принцип тұрады дейді. Енді екі адамның жаңағы дауласқанда не үшін дауласады дейді. Адам дауласу үшін ақиқатты жаңағыдай ажырату үшін дауласады. Енді ол дұрыс, өйткені біздер жаңағы біреумен дауласқан кезде, жаңағы бір оқиғаны, бір нәрсені дәлелдеген кезде біз жаңағы кәдімгідей таласып, дауласып, жаңағы пікірлесіп, сұхбаттасып отырып кәдімгі ақиқатты табасың. Ол дұрыс дейді, бірақ екі адам дауласу кезінде адамның міндетті түрде потенциалы ашылу керек деп айтады, яғни рухани потенциалы. Егер адамның рухани потенциалы ашылмайтын болса, екі адамның жа дауласуында, пікірлесуінде, таласуында, онда ол жерде ешқандай да жаңағыдай мән болмайды. Енді болмыстың потенциалы не деген сұрақты қоямыз осы жерде. Болмыстың потенциалы жаңағыдай қай жаңа ашылған кезде біз нені елестетеміз көзімізге. Енді бұл жерде кімдердің айтатын нәрсесі, мына экзистенциалистердің. Болмыстың потенциалы әманда адам топырақ сипат, кішіпейілділік, ақжүрек деген осы мінездерді тапқан кезде барып болмыстың потенциалы ашылады деп айтады. Егер екі адам дауласу кезінде осы сипаттар ашылмайтын болса, жаңағы ол жерде ешқандай да мән болмайды, яғни ол талас жаңағыдай сайтанның былай айтқанда шаршы алаңына айналып кетеді дейді. Жаңағы Толстойдың шығармасында айтып жатыр ғой, екі адам дауласып отырды, мен келдім де жаңағыдай екі жаққа да от сеуіп баудың жағдай көркін қыздырдым дейді.
Сол сияқты ол жерде топрақ сипат, кіші пейіл, жаңағы ақ жүрек сияқты мінездер болмайтын болса, осы даудың жаңағы арасында сондай нәрсе мақсат болмайтын болса, онда ол жердегі нәрсе неге айналып кетеді жаңағы? Құрғаны, сайтанның шаршы алаңына, ринг дейді ғой, айтқанда соған айналып кетеді. Ол жерде ешқандай адамның потенциалы ашылмайды, болмыс ашылмайды. Және ол дауда жаңағыдай мәнсіздікке құрылады дейді. Жаңа айттық, әсілінде адам дауласқанда жаңағыдай біреуді сөзден жеңіп, өзін үстем етіп көрсетеді жаңағыдай. Қарсыласын құл етіп, жаңа ұстау үшін дауласады. Негізі бұл біздегі қалыптасқан жағдай, әлемдегі. Мысалы дебат дейсіз ба, басқа нәрсе дейсіз ба, жаңа кез келген жерде адам дауласқан кезде жаңағы біреуді жаңағыдай қол қылып ұстау, жаңағы соны бір тұқырту, жаңа өзін жаңа асыра көрсету үшін негізі дауласады жаңағы. Қазіргі форматын айтып жатырмын ғой. Және уже мындай білім сайыстырған кезде өзінің бір үстемдігін бір асыру үшін болатын нәрсе. Енді дау қай кезде мәнге ие болады деген кезде жаңағы айттық, адамның жаңағы жүрегі жұмсарып шығатын болса, ол жерде оны біз жаңағы мәнге құрылған мындай пікірталас деп айтамыз дейді Ясперс. Яғни ол жердегі талас міндетті түрде любящая борьба деп айтады жаңағы. Махаббат махамда шайқасады дейді. Яғни мына адам шайқас пікірталасып немесе дауға кірген кезде міндетті түрде мына қарсыласым осы даудан кейін жаңағы бір нәрсе білсін, ұқсын, бір нәрсе түсінсін деген негізі мақсат болу керек дейді адамда жаңағыдай. Егер ондай мақсат болмайтын болса, онда жаңағы сайтанның бір сайысына айналады да жаңағы нәрсе. Сосын бүкіл проблеманың бәрі әлемдегі осы жерден басталады дейді. Толстойдың да әу баста шығармады мына жаңағы қирап баратқан тозақ, мысалы қалпына келіп дамып кетті ғой енді. Сол қалпына келуі осы дауда басталды дейді ғой. Жаңа екі адам дауласып тұрып жаңағы екеуінде осындай бір любящая борьба дейді, жаңа махаббат махамда екеуі шайқаспады жаңа бір бірін жаңағыдай үстемдік ету үшін, жаңа бір бірін жеңу үшін, жаңа бір бірін жаңағыдай мықты етіп, жаңа бірінен бірін жаңа асып содан озу үшін сондай бір мақсат болып еді жаңағы. Алты бүкіл проблеманың бәрін сол жерден алатта тарқатып шығарып береді. Яғни бүкіл әлемдегі проблеманың антологиясы қай жерден басталады деген кезде Толстойдың көрсеткен жаңағы үлгісі осы. Яғни жаңағы екі адам пікірлеседі жаңағыдай. Пікірлескен кезде адамның потенциалы болмысы ашылмайды. Ашылмаған кезде жаңағы әлемдегі қандай проблема дейсің, жаңағы адамның өз басында жүріп отатын проблеманың бәрі де сол осы дауласу кезінде басталады дейді. Сондықтан экзистенциалистердің айтатын жаңағы болмыстың ашылуы деген потенциал ашылуы деген осы жағдай. Бір несі осы екі адамның дауласу кезінде болады дейді. Енді мына сіздер мына нені жиі істейтін шығарсыздар, Құрандағы аятты. Мысалы біздер мына құлдар мен адамдар мен жындарды құл етіп жаңағы құлшылық ету үшін жараттық деген мысалы не бар, аят бар. Енді ол сіздер мысалы былай оқыдыңыздар да естідіңіздер де, мысалы көп жерде осы аят кездеседі. Мысалы бұны әртүрлі тәпсірлейтіндер бар жаңағы. Біреуі жаңағы шынымен де адамзат пен жаңағы жындардың бәрі құлшылық ету керек жағдай, біздің мақсатымыз сол дейді де шынымен де құлшылық ететіндері бар. Біреулер бұны жаңағыдай жоқ, бұның мақсаты мәні мынандай болу керек дейді де екінші бір тарапқа тәпсірлейтіндері бар. Бірақ бұл жердегі несі, бұның Ибн Арабидің талдайтын несі бар тәпсірі дәл осы аятқа байланысты. Бұл айтады, не үшін бұл жерде тек жын мен адамды ғана айтты дейді, құлшылық ету үшін жараттық деп. Неге тауды, тасты, жан жануарларды қоспады дейді де бұл жерге? Қоспайтын себебі дейді айырмашылығы, бұлар әу баста жаңағы тау тас, аспан жер, жан жануар, құрт құмырсқа бәрі құлшылық бақамында тұр дейді. Әу баста жаңағыдай құдайға құл болып тұр деп айтады жаңағы жаралғалы бері. Ал тек адам мен жындарды құлшылық ету үшін жаратты деген сөз, яғни екеуінде бөлек былай айтқанда айырмашылық бар дейді басқа жан жануар жәндікке қарағанда. Ол айырмашылық не деген кезде адам өзінің болмысының жаңағыдай потенциалын ашып құл болу керек деп айтады. Потенциалы жаңағыдай қай кезде ашылады деген кезде адам әу баста жаралысы болмысы топырақтан жаралған,
Сондықтан да адамда ол топырақ сипат негізі басым болу керек. Адам қай кезде топырақ сипат болады, қай кезде кішіпейіл болады, қай кезде жаңағы ақжүрек болады, сол кезде оның жағдай потенциалы ашылып, ол құлшылық, құлдық мақамына енеді деп айтады. Сондықтан да жаңағыдай мына жан жануардан адамдарды бөліп аятта айтатын себебі сол деп айтады. Енді осы жаңа айтып аттық қой енді, ал топырақ сипат қай кезде пайда болады деген кезде, ол міндетті түрде, ол адам жалғыздан жалғыз отырған кезде, ол еш уақытта адамда топырақ мінез жаңағыдай пайда болмас сипат. Мысалы сен үйінде отырасың да жаңағыдай топырақ сипат болсын деп сен өзіңді былай көрсете алмайсың. Ол міндетті түрде бір адамдармен араласқан кезде, немесе социумға кірген кезде, қоғамға, немесе кез келген адамдармен араласып, пікір таласып, мынандай бір қарым қатынасқа түскен кезде барып, бұл адамның жағдай топырақ сипат болмысы ашылады. Себебі мына екінші біреумен араласқан кезде, ол міндетті түрде жаңағыдай ішіндегі жаңағы кішіпейілділік, дауласқан кезде міндетті түрде жаңағы біреуді жақсы көру, біреуді сүю деген сияқты осындай қасиеттер оянады. Оянған кезде адамның ішіндегі жаңағы осы топырақ сипаты пайда болады. Топырақ сипаты пайда болғанда, болып болмысы ашылған кезде потенциалы, сол кезде барып адамда жаңағы құлдық мақамына енеді. Енді Толстойдың енді айтып жатқаны осы жердегі мәселе мынау, жаңағы шығарманың басындағы тағы да қайталап айтамын. Екі адам дауласып отырды, дауласқан кезде екеуі де бұндай потенциал ашу деген болмыстың жағдай, екеуінде де ондай мақсат болған жоқ. Міндетті түрде бір бірін жаңағыдай жеңсем, бірінен басым түссем деген мақсат болды, сайтан алды, сол жерден бұларды шырайналдырды да бүкіл проблеманың бәрін жаңағыдай сол нүктеден таратты. Яғни жаңағы Ибн Арабидің айтып жатқан Құрандағы адамдармен жаңағыдай жынды құлшылық үшін жараттым деген мәселесі осы. Яғни екі адам сол жерде топырақ мінез болмысының потенциалын ашып, топырақ сипат тауып, кішіпейілділік жағдай сондай бір қасиет тауып, бір бірінің жағдай жақсы көріп тұратын сондай бір мақам тапқан кезде, ол шынымен де екі адам құдайға құл болу жағдай мақамда тұратын еді деп айтады. Яғни екеуі тұрды да құлшылық деген нәрседен кетті, құдайға құл болу. Бүкіл проблеманың бәрі осы жерден басталып, жаңағы аяғы жаңағы немен аяқталуы, жаңағы комфорт, мода, жаңағы денсаулық, тәрбие деген сияқты бүкіл нең бәрі, жаңағы қоғамдағы мына болып жатқан нәрсенің бәрі осы жаңағыдай нүктеден яғни тарқатады. Сондықтан да мынау Ясперсің айтып отқаны сол, біз мына кез келген тарихта қараған кезде бұның мәні не деген кезде, міндетті түрде осындай адамдарды ұйыстыратын, жаңағыдай адамдарды достастыратын, адамдарды сүйетін осындай жаңағы принциптермен ғана таңдауымыз керек дейді. Сол кезде барып жаңағы тарихтың да мәні ашылады, адамзаттың да мәні ашылады дейді. Егер бұл жерде ешқандай осындай мән ашылмайтын болса, ол жерде кәдімгі былай айтсақ болады ғой енді, егер бір бауыр деген осындай кез келген оқиға, кез келген дау осындай бір мәнге құрылмайтын болса, ол онда сайтанның жаңағыдай кәдімгі бір шырмауына, тұзағына, шаршы алаңына айналып кетеді. Егер ол жерде мән болатын болса, онда ол жерден жаңағыдай сайтан да былай айтқанда алыс жүреді. Сондықтан да мына неде де айтады ғой енді, логотерапияда да басқа жерлерде, жалпы адам мәнге ұмтылу керек, адам мән табу керек деп, мән табу керек деп не үшін айтады? Мән табатын себебі адам мәнге ұмтылған кезде сайтанның жаңағыдай тұзағына, мынандай өмірде құрып қойған шырмауына, қақпанына негізі түспейді адам. Негізгі философиясы осы. Ал егер сен мәнге ұмтылмайтын болсаң, жаңағыдай мәнді іздемейтін болсаң, онда жаңағы сайтанның құрып қойған тұзағы дейсің ба, шеңбер дейсің ба, шырмауы дейсің ба, осыларға шатылып жаңағы бүкіл проблеманың бәрін жаңағыдай өзінен өзі осылай пайда бола береді. Сондықтан да Толстойдың жаңа айтып отқан нәрсесі, кез келген нәрсе осындай мәнге мағына құрылып, екі адам айтысқан кезде де ол құлдық мақамда, жаңағыдай махаббаттың мақамында осындай шайқасу, дауласу керек деп айтады. Бұл бір. Сосын екіншіден ішінде бір іліп алатын нәрсе, мен өзіме қатты ұнағаны некеге байланысты болды. Жалпы мына айтады ғой бір сайтан келіп,
мына күнәһарлар қалай болып жатыр деген кезде, ой, күнәһарлардың бәрін қабыз көбейтіп жіберді дейді ғой жаңа. Неге деген кезде, әй, бұрын қазір біз бәрін некені шіркеуде заңдастыратын болдық, жаңағыдай міндетті түрде, жаңағыдай шіркеуде қиылмайтын неке ол неке болып саналмайды. Осыдан келді де жаңағы бүкіл адамның бәрі жаңағыдай некеге неге келіп шіркеуге келіп жаңағы үлкен жаңағы қалпақ киіп бастарына үлкен мынандай бір көйлектер киіп алады әдемі, сөйтеді де жаңағыдай шіркеуде тұрып вручение жасайды. Соны аламыз да біз жаңағыдай шіркеуде олардың некесін жаңағы заңды етіп береді дейді. Ал адам бұған дейінгі істейтін жаңағы зина бола ма, басқа іс әрекеті бола ма, жаңағы некелеске дейінгі соның бәрін біз жаңағыдай сол вручениемен сол сәтте жойып жібереміз деп айтады. Адам тұрады да жаңағыдай үйленеді, үйленіп біраз уақыт жүргеннен кейін қайтадан жаңағыдай қыз қырқынға басқаға көз салғысы келеді, сөйтеді де қайтадан оп оңай ажырасып кетеді де қайтадан жаңағы жаңа парақтан бастайын деп қайтып келіп шіркеуге келіп жаңағыдай некесін қиып жүре береді деп айтады. Сол жері маған өте қатты жағдай ұнады. Енді шынымен де бізде қоғамдағы осы бір үлкен проблема. Енді бұның ұнаған себебін айтайын. Маған өткенде осы Тараздан бір әйел хабарласады, осындай да осындай жаңағы мен жас кезімде біреу алып қашып кетіп еді жаңағы 20 жасымда, содан біреуге барып жаңағыдай тұрмысқа тұрдым, шықтым дейді жаңағы бір ауылға. Сөйтсем сол ауылда мені келді молдамен жаңағыдай некемізді қиды дейді, молда келді. Содан кейін енді бұл енді бұны алып қашып кеткен ғой енді, содан жаңағы молда келеді некесін қияды, бұл сол жерде жаңағы жүреді біраз уақыт. Содан кейін жаңағы жерден енді жақсы көрмейтін адам, жақсы көрмейтін жер, танымайтын орта деген сияқты сол жерден жаңағы бір күні қашып шығады. Сөйтіп қашып шығады да өзінің жаңағы сүйген жігітіне қосылады, сөйтіп сонымен үйленеді, кетеді. Енді кейін менде мынандай бір нәрсе қалып қалды дейді де жаңағы невроз. Енді мен ана жерде жаңағы тұрмысқа шықтым, молда некемізді қиды, соның аяғы не болды дейді де жаңағы. Енді ол кісі маған шариғат бойынша талақ деп не беру керек, екінші күйеуіммен үйленген кезде біз барып та ЗАГСқа тұра салдық, молдаға некемізді қиған жоқпыз. Одан кейін жаңағы біздің балаларымыз пайда болды. Енді ол балаларымыз некесіз туа ма, осы жағы қалай? Мен кәдімгі неврозға ұшырадым дейді де жаңағы. Со анау былай айтқанда мен күйеуім қайтыс болып кетті дейді ғой жаңағы. Молда мен некемізді қиған соң мен күйеуім болып санала ма, немесе мынау қазіргі күйеуім ба, бірақ біз онымен ЗАГСқа тұрдық, одан туған балалардың бәрі жаңағы қалай некесіз бола ма, осы жағын маған айтып бересіз бе деп сұрады. Мен тұрып сосын оған кәдімгі мына махаббаттың мәні деген кітапта біз осыны жаздық, сол бойынша мен жауап бердім. Жалпы неке деген нәрсе ол көкте қиылады деп айтады жаңағы. Әу баста жаңағы қиссалар да келеді, адам ата мен хауа ана дүние жерге бетіне түскен кезде екеуінің некесін жаңағы жебрейіл періште келіп қиған екен деп айтады. Ал молданың қиюы жаңағыдай шіркеуде қиылатын некелер, олар кәдімгі формаль нәрсе ғой енді, мынау жұртқа просто жария ету үшін бұлардың некесін, мына екеуі жаңағы үйленді, мынау мынаның әйелі, мынау бұның жаңағы күйеуі деген сияқты жария ретінде ғана жасалады. Ал негізі шын ғашықтардың некесін әу баста жаңағы құдай тағала ол көкте тұрады да жаңағыдай жебрейіл періште арқылы қияды. Сондықтан неке көкте қиылады деген сөз осыдан қалған. Сондықтан сіз ол алып қашып кетсе де жаңағы жаңағы жігіт, сіз бәрібір сүйгеніңізге қосылдыңыз. Сондықтан жаңағы ол жаңағы алып қашып кеткен некені молда қиғанмен сіздің жаңағы шынайы сүйген жігітіңізбен қосылған жаңағы некеңізді ол жебрейіл періште қиды деп есептеңіз. Сондықтан біз неке көкте қиылады дегенге біз сенеміз. Сондықтан сіздің балаларыңыз да некесіз болмайды ол жерде, кәдімгі махаббат бар жерде ол жерде неке болады деп сөйтіп түсіндірдік енді. Содан шынымен де әйел әйел ой рахмет жаңағы, ойбай көп нәрсе түсіндім, шынымен де осы маған ойым болып еді деп кейін сондай бір отзыв қалдырды. Сондықтан да маған осы жері қатты ұнады. Енді бізде де әлі күнге дейін неке мәселесінде талас тарас тартыс әлі кетіп бара жатыр ғой енді. Мысалы жаңағы уже мына діни ортада жаңағы некенің сондай бір сакраль пропанизация деп айтады ғой, сондайға айналып кеткені сол жаңағы бір бірімен жаңағы үйлендіреді, үйлендіргеннен талақ айтады да екінші бір үйлене береді, одан талақ айтады да үшінші бір үйлене береді, уже сондай жағдайға дейін кетуі мысалы тіпті некені профанизация жасап жібереді. Яғни молда қиып жатыр ма, ол неке киелі санала ма, саналмай ма, уже былай айтқанда құны түсіп кетті. Сондықтан да шын ғашықтардың, шын жақсы көрген адамның некесін жебрейіл періште көкте қияды деген тәмсіл негізі сол айтылу керек. Көкте қиылғанын қайдан білеміз дейді. Енді шынымен жақсы көріп сол адам ұнатса, соны келіссең жаңағыдай мен сүйемін деп, жақсы көремін деп
Onda bol sol ikiwine kelisimderiñizdi, wadelerinizdi sol Jibril perişte kıyar dep alasızdar. Odan keyin bar ötke osı şarman taldağan kezde men birge jekeme mınday bir sıraq koydu jalpı. Енді мен осы шығарманы оқып отқан кезде менде мынандай бір ой пайда болды дейді. Мына бүкіл біздің айналамыздағы жаңағы мода дейміз ба, комфорт дейміз ба, жаңағыдай социум жаңағы кезілген қоғамдық нәрселердің бәрін сонда сайтандар жасап берген екен ғой. Сонда бүкіл нәрсенің бәрін жаңағыдай сондай бір сайтандардың бір несінде жасап берген бір правиласымен жүрген сияқты сондай менде күй қалды дейді жаңағы. Байлық дейміз жаңағыдай бір үй дейміз жаңағы. Кәсіп дейміз, жұмыс дейміз, яғни бәрінде түбінде осы сайтандар жасап берген екен ғой, егер шығармадан оқығаным дейді. Шынымен де шығарманы оқып отқан кезде бүкіл нәрсенің бәрі мынандай не сияқты болып кетеді жаңағы. Шынымен де сайтандар бір құрып берген сияқты болып кетеді, солардың бір правиласымен адамзаттың бәрі жүрген сияқты болып кетеді. Сондай нәрсенің жаңағыдай оқып шығарып отқан кезде сондай бір сенім дейміз ба, сондай нәрсені ұялайтыны рас. Бірақ осы жерде бір нәрсені жаңағыдай жетік білу керек. Біз әманда бір сұрақты қоюдан шаршамаймыз. Жалпы кез келген қызмет болсын, кез келген атақ болсын, кез келген даңқ болсын, марапат болсын, кез келген байлық болсын, бәріне бір-ақ сұрақты қоясыз. Бұның мәні неде? Осы беріліп отқан нығметтің мәні неде? Бұл нәрсені Құдай маған не үшін нәсіп етті деген сұрақты қоясыз. Сөйтіп осы сұрағын жаңағыдай осы сұрақтан бастап, осы нүктеден бастап жаңағыдай тарқатасыз. Егер осы сұрақты дұрыс қоя алатын болсаңыз, және оған дұрыс жауап бере алатын болсаңыз, онда сіз жаңағы сайтандардың правиласымен былай айтқанда ойнамайсыз. Яғни мәнді, мағыналы ғұмыр кешіп жүре бересіз. Егер осы сұрақтарға жауап бере алмайтын болсаңыз, жаңағы бұның мәні не? Және Құдай маған осы нәрсені не үшін нәсіп етті деген сұраққа жауап бере алмайтын болсаңыз, немесе осы сұрақты өзіңізге қоймайтын болсаңыз, онда әлбетте жаңағы шығармада айтқандай сайтандардың жаңағы правиласымен ойнайсыз. Бұның жауабы осы деп өзім ойлаймын енді. Одан кейінгі барып шығарманы қатты ұнаған жері, негізі әлбетте жаңағыдай қай кезде мына нені айтатын ғой, дін қоғамды жаңағыдай надандыққа, қараңғылыққа батырады, одан негізі ғалымдар шығарып алу керек еді ғой негізі. Бірақ бұл жерде анау біліп сұрайды ғой, онда ғалымдар не істеп жүр дейді жаңағы. Негізі шынымен де ғалымдар бүкіл адамзаттың бәрін жаңағы дін шығара алмаса, негізі ғалымдар да жаңа ақиқатқа қарай сүйе беретін еді дейді жаңағы. Себебі бұл тұрыпта айтты дейді ғой, мен ғалымдарды да жаңағыдай былай айтқанда ойнатып қойдым дейді ғой жаңағыдай. Біреуінің қолына микроскоп бердім, екіншісінің қолына телескоп бердім. Жаңағы біреуі айдың жұлдыздардың соңынан кетті, жаңағы біреуі тұрыпта жердегі жәндіктің, өсімдіктің соңынан кетті дейді. Екеуі екі жаққа қарай кеткен кезде Құдайды ұмытып кетті дейді жаңағы. Сол сияқты мына ғылым да негізі мәнсіздікке айналады. Бір мәнсіз, бір мағынасыз бір затқа айналып кететін тұсы бар ғылымның. Бұл қандай кезде деген кезде, онда да жаңағыдай сұрақ не үшін деген негізі мақамда негізі сұрақ қойып ғылым басталатын болса, онда ол шынымен де бір жақсы нәтижеге жетіп адамзатты бір ақиқатқа, бір Құдайға жеткізбесе де соның бір тұспалына бір тарталатындай негізі шамасы бар ғылымның да. Егер ғылым қалай деп бастайтын болса сұрақты, онда міндетті түрде жаңағы сайтанның правиласына түсіп жаңағы бір мәнсіз, бір мағынасыз затқа алданып қалады. Мысалы қарапайым ай деген мысалы бар ғой енді. Мысалы біз жаңағы айды шынымен де жаңағы айтуды аман көрдім, бұрынғыдай заман көрдім деп бір айды мән мағына ретінде, немесе жаңағы күннің сыңары ретінде мысалы сөйтіп аламыз. Енді осы айды зерттеген кезде жаңағы ғалымдар бұл ай не үшін тұр деген сұрақты қойып бастайтын болса, онда бір мәнді, мағыналы бір өрнекке түсе алады. Егер ай қалай тұр деп бастайтын болса зерттеуді, онда ары қарай жаңағыдай кете береді. Бұл ай жаңағыдай күннен бөлініп қалған, жерден бөлініп қалған пәленбай уақыт, бұның құрамында мынандай бар, мынандай бар, бұл жерден мынандай қашықтықта жатыр дейді де жаңағыдай болмайтын жаңағы мәнсіз, мағынасыз бір есептеулерге кетеді де, сонымен ақыры жаңағы тығырыққа барып тіреледі. Себебі жаңағы мына неде де айтады ғой, іблис тұрып ғалымдардың бәрі жұлдызды жаңағы зерттеп кетті дейді ғой, жаңағы күн жерді айнала ма, жер күнді айнала ма деп жаңағы бірінші рет басын қатырып, ақыры жаңағы жердің күнді айналатынын тап та, енді олардың арақашықтығын есептеп жатыр, енді жұлдыздардың арақашықтығын есептеп жатыр деп сол кезде айтты дейді ғой жаңағыдай.
Hey, оның бәрі шет шегінің бәрі бір құдайға ғана мәлім нәрсе ғой дейді де жаңағыдай. Оның даже санын біздің өзіміз білмейміз дейді ғой жаңа сайтан. Сол сияқты жаңағы құдайға ғана мәлім нәрсе, оның бәрін жаңағыдай санаулы адам өзі құдай аз ғана ғұмыр береді жаңа. Сол аз ғана ғұмырында жаңа жұлдыздың жаңа есебін шығарып, оның жаңағыдай ара қашықтығын тапқан кездегі жаңа өмірдің мәні не болды деген кезде жаңағы сол сұраққа былай айтқанда жауап бере алмайды. Сондықтан кез келген ғылым жаңа мәнді бола алады. Не үшін деген сұрақпен қоятын болса жаңағы, онда олар мәнді бір мағыналы өрнек қалдыра алады. Егер қалай, бұл қалай пайда болды деп іздеп жүретін болса, онда жаңағы бір керексіз бір өзіне де қажет жоқ, жалпы адамзатқа да бір пайдасы шамалы бір ғылым өндіріп шығуы мүмкін. Қошым айтқанда, кез келген сұрақты, кез келген проблеманы, кез келген мәселені не үшін деген сұрақтан бастайсыздар ғой. Өте қызық сұрақ жалпы. Мына кімнің Ясперсінде айтатыны бар ғой, кез келген философияның өзі әу баста не үшін деген сұрақтан басталды деп. Егер не үшін деген сұрақ қойылған кезде жаңағы философия сол жерде басталып, бүкіл ғылым негізі сол нүктеден басталған деп айтады. Егер қалай деп сұрақпен ары қарай жаңағы тарқатып кетсеңіз, уже жаңағы ғылым да басқасы да жаңағы сан сатпаққа кетіп, жаңағы неше түрлі жаңағы жолдан тарамдалып кетеді. Егер не үшін деп қоятын болса, онда бәрі бір мұратқа жиылып, құдайдың жаңағы бар екенін, бір екенін жаңағыдай мәнін, мақсатын көрсете алатындай сондай құдіреті бар. Енді қанша минут болды біздің тыңдағанымызға? Әге, бір 40 минуттай болыпты ғой. Енді шығарманы түйіндейік. Енді көп жерін айтып, ол детальна түспейміз. Егер детальна түсетін болсаңыз жаңағыдай, ішімен біздің өзімізде онда жаңағы айтқан лағып кетуіміз мүмкін далбасылап, жаңағы анау моданы не үшін айтты, комфортын не үшін айтты, жаңағы түзету мекемелерін не үшін айтты, жаңағы қылмыскерлерді не үшін айтты деген сияқты. Мысалы кете беруге болады, онда мыжып жаңағы отырып аласыз. Ең бұл жердегі жақсы сұрақ, ең шығарманың суыты жаңағы екі адам дауласқан кезде, жаңағы ол жерде екеуі де жаңағы құдайға жаңағы құлдық деген мақамда тұру керек деп айтады. Жаңағы әу бастағы жаңағы Құранда айтылған адамдар мен жындарды құлшылық үшін жараттым дейді ғой. Яғни құлшылық үшін жаратқан кездегі жаңағы адам жаңағы айттым, жануарлардан, жаңағы жәндіктерден, ай, күннен, аспаннан, бәрінен адамның айырмашылығы жаңағы екеуіне де именно осы жын мен адамға ғана айтып тұр, құлшылық ету үшін жараттым деп. Ал қалғандары басқа он әлем, жаңағы жұлдыз, жәндік, ай, күн, бәрі ол құлшылық мақамында әу баста жер жаралғалы беріп тұр олар. Тек адам мен жында ғана сондай бір исключение бар, екеуінде ғана бір айырмашылық бар. Енді айырмашылығы қалай деген кезде жаңа айттым, адам өз болмысынан, потенциалынан осы құлдық деген нені жаңағы потенциалын ашу арқылы сондай бір мақамға өту керек. Сол кезде барып өзінің жаңағыдай құдайға құл екенін жаңағыдай мойындап соны сезінетіндей сондай бір деңгейге жетеді. Ал құлдық сондай мақамды табу әманда социумда ғана оны таба аласыз. Жаңағыдай адамдармен араласқан кезде, қоғаммен араласқан кезде, адамдармен сөйлесіп пікірлескен кезде ғана. Ол жерде міндетті түрде жаңағы біреуді жеңем, біреуден озам, жаңағыдай біреуден өзімнің мықты екенімді дәлелдеймін деп егер сондай бір тартысқа түсетін болсаңыз, онда ол жердегі жаңағы құлшылық деген мақам да кетеді, құдай деген жаңағыдай түсінік те кетеді. Жалпы ол жерде мән кетіп қалады. Онда кәдімгі сайтанның жаңағыдай былай айтқанда илеуінде кетесіз. Ал егер ол жерде шынымен де жаңағыдай құлдық мақамды табамын, жаңағы топырақ сипат боламын, жаңағыдай кішіпейіл боламын, мына қарсыласымның жаңағыдай менен озғанын, осының ақиқатты түсінгенін, осының мықты болғанын жаңағыдай қалайын деп сондай бір любеще барбай деп айтады ғой жаңағы махаббат мақамында шайқасатын болса, онда әманда адам жаңағыдай әу баста құдай айтқан Құрандағы құлдық мақам сондай бір мәнді мағыналы бір өрнекпен жаңағыдай өмірін жаңа түсіре алады. Енді осы жерде бір сіздерге бір қызық айта кетейін, жаңа любеще барбай деп айтады ғой жаңағыдай. Мына менің Санжар ағадан естіген әңгімем ғой, енді ол кісінің өзі отыр мына жерде. Сондықтан сол несін бір оқиғасын айтып берейін. Баяғыда мына Исматулла Мақсым деген жаңағы тақсыр бар ғой енді, соған бір ғалым Боқаш келді дейді. Ғалым Боқаш танисыздар. Соған бір күні әңгімелесіп отырды да мынандай сұрақ қойды дейді тақсыр. Осы сіз Лев Толстойды әулие деп санайсыз ғой деп айтты дейді. Соны тақсыр тұрып айтты дейді, иә, Лев Толстой ол әулие деп. Осы Лахуриші деп айтты дейді. Лахури деп отырған мынау жаңағы Мұхаммед Иқбал үндістандағы. Жаңа Лахур деген қалада тұрған соң Лахури деп кеткен ғой. Ал Лахуриші деп айтты дейді, ол әулие ма деп сұрады дейді. иә, Лахури де әулие деп айтты дейді.
Onda айтыңызшы деп айтты. Мына Толстой да әуле болатын болса, Лахури да әуле болатын болса, неге екеуі бір-бірін жаңадай мына сынап, мына жаза береді? Не үшін Лахури Толстойды сынайды деп айтты да жаңадай? Соның бір кезде енді сұрақ қойғанда ойлағым ғой, енді мен тақсыр тосылып қалатын шығар. Әулелер де бір-бірін сынаған кезде енді ол жерде қандай бір жаңағы әулелік болады деген сияқты. Соны тақсыр тұрып айтты жаңадай. Ғалымжан деп айтты. Сен мына таудағы таутекелерді білесің бе деп айтты. Сол таутекелер жаңағыдай бір-бірімен сүзіскен кездегі бір сүзісін көрдің бе деп айтты. Екеуі сүзіскен кезде жаңағыдай мына таутеке 50 метр артқа қарай жаңағыдай шегініп барады. Мына таутеке 50 метр артқа қарай шегінеді де екеуі бар жаңағы күшпен келіп жаңағы бір-бірін келіп жаңағы мүйізбен келіп соғады деп айтты. Сол мүйізбен келіп бір-бірін соққан кезде ана жерден от жарқырайды деп айтты да жаңағыдай. Бірақ сонша от жарқырап сондай бір искра берсе де таутекелерге ештеңе болмайды дейді. Қайтадан екеуі жаңағыдай кейін қарай шегініп есінен кете береді дейді. Егер сол таутекелер мына отырған менімен жаңағы сені сүзетін болса деп айтты дейді. Қабырғаңды ойыстырып жаңағыдай жаныңды сол жерде жаңағыдай о дүниеге жібереді деп айтты дейді. Ал бір бірімен сүзген кезде оларға түк болмайды деп айтты. Сол сияқты мына әулиелер жаңағы Лахури мен Толстой да өз заманында шынымен де бір бірімен кәдімгі дауласқан жаңағыдай бір бірімен сынаған бір бірін жаңағыдай бір біріне хат жазысқан, бірақ олардың екеуінің таласына ол жерге сайтан келіп араласа алмайды. Жаңағы мына екеуің ойбай мен отын қыздырып жіберейін, осы екеуінің жаңағыдай мен бір адастырып жіберейін жаңағыдай деген сияқты. Не үшін? Ол жерде екеуінің арасында шайқаста любящая борьба жүріп жатыр. Яғни бір бірін жаңағыдай мынау дамысын, мынау мықты болсын жаңағыдай, мынау менің асып түссін, осы ақиқатты әйтеуір танысын деген сияқты. Сондай ғана екеуінде мақсат болады. Яғни ондай мақсаты бар жерге сайтан жолай алмайды. Сол айтатын сол, егер Толстой келіп немесе Лахури келіп жаңағы бізді келіп сүзетін болса дымымыз қалмайды деп, ал екеуі бір бірімен сүзіскен кезде дым болмайды деп айтты да жаңағы әулиелердің сондай жаңағы ортасында. Сондықтан да оларда любящая сондай не бар жаңағыдай борьба бар да жаңағы бір бірін жаңағы махаббат мақамында тұрып шайқасады. Сондықтан да мына адамдармен пікір таласқан кезде енді қоғам болғаннан кейін социумда жүргеннен кейін міндетті түрде пікір таласасыздар, мына фейсбукта инстаграмда бір біріңізбен жазысасыздар жаңағыдай, шынымен бір мәселеге көңілдеріңіз толмай жаңағыдай соны бір дәлелдеуге тырысасыздар, сол кезде әмән да бір нәрсені ұғып тұру керек. Мына қарсыласым осы нәрсені жаңағыдай білсін, жаңағыдай түсінсін, жаңағыдай осы нәрсені біліп менен асып түссін деген осындай адамда мақсат болу керек. Сол кезде любящая борьба болса оған адамға сайтан да жоламайды дейді. Ал егер ана адамды мен тұқыртып жіберемін жаңағы көпшіліктің алдында, оның абыройын түсіремін жаңағыдай пәленбай подписчигінің алдында жаңағыдай, сол адамды мен жаңағыдай жеңіп өзімнің мықты екенімді оған дәлелдейін деп сондай бір мақсат болатын болса болды, ол екі ортаға сайтан түседі. Сайтан түскеннен кейін жаңағы бүкіл проблеманы қалай жасап шықты жаңағы, сол сияқты сіздің де өміріңіздегі бүкіл проблеманың бәрін жаңағыдай жасап шығады да сіз ары қарай сол сайтанның правиласымен ойнайтын сондай бір адамға айналасыз. Негізі шығарманың түйіні меніңше осы сияқты болып көрінеді. Егер сұрақтарыңыз болса ары қарай жауап берейік, егер болмаса осы жерден эфирді аяқтайық. Біраз уақыт өтті. Е, астын таласып кеткен мына пікірде жүріп түсінбей жатырмын. Не шариғат кіріп кеткен ба? Жарайды енді. Жақсы, онда аяқтайық эфирді. Рахмет көп көп тыңдағандарыңызға. Келесі жолы Толстойдың тағы бір әңгімесін талдаймыз. Мен оның шығармасын сіздерге айтамын, жаңағы осындай шығармасын талдаймыз деп. Сол кезде жаңағы оны да оқып алып осындай дайын отырсаңыздар болады. Жақсы, Вайн Аймер талдамаймыз, себебі оны талдамаңдар деп Толстойдың өзі жазып кеткен. Жаңағы мына шығарманы, мына шығарманы, мына шығарманы оқымай ақ қойыңдар деп айтады жаңағы өзінің шығармаларын. Сол өзің оқымай ақ қой деген шығармасының ішінде осы Вайн Аймер де бар жаңағы. Кезінде әйтеуір бір немен жаза салған нәрсеміз еді. Сондықтан еш пайдасы жоқ оқымай ақ қойыңдар деп айтқан. Сондықтан оларды оқып талдап уақытты кетірмейміз. Жақсы, рахмет онда көп көп. Қалай ақтайтын ана.